Шымкентте ірі жол көлік оқиғасы тіркеліп, соның салдарынан бір адам мерт болды. Қайғылы жағдай қаладан шыға берістегі Ақтас тас жолында болған. Түнгі сағат 2-ден асқанда 102 нөміріне куәгерлер хабарласып, осы маңда жол апаты болғанын хабарлайды. Оқиға орнына дереу жедел жәрдем дәрігерлері мен полиция қызметкерлері аттанды. Анық болғаны, тас жолдың үстінде Volkswagen Jetta және Lexus көліктері соғысып қалған. Соққаның күшті болғаны соншалық көліктер қатты бүлінген. Әсіресе Volkswagen көлігінің сау тамтығы қалмаған деуге болады. Күшті соққының кесірінен осы көліктің рөлінде отырған азамат оқиға орнына тіл тартпастан дүние салды. Volkswagen-дегі 75-ші жылғы, 75-ші жылғы ер адам бірдестен бізге келіп қайтыс болған. Lexus-тағы адам водитель кеудесіне соққы алған және де аяғында қолын шығуы анықталады. Және де екі қыз зардап шеккен, кішкентай 5 жасар балта сүйегі сынған және де бас ми жарақаты бар. Ал екінші қызда 8 жасар қызда сол қолында жұмсақ тіндерінің зақымдалуы бар. Жол апаты болған жерге екі жедел жәрдем бригадасы келген. Марқұм болған азаматтан бөлек тағы екі қыз да жарақат алып отыр. Оларға жедел жәрдем дәрігерлері алғашқы көмек көрсетті. Lexus-тың жүргізушісіне де дәрігерлердің көмегі қажет болған. Ол азамат рөлге кеудесін қатты қысып алған. Қазір полиция қызметкерлері жол апатының қалай болғанын анықтау үстінде. Тағы бір жол апаты таңғы сағат 6-лар шамасында болған. Республика даңғылының бойында Рахат аялдамасына жақын жерде көлік аударылып кетті. Шұғыл шақырылым бағдарламасының WhatsApp нөміріне жіберілген видеода көліктің алдымен жолдың шетіндегі қоршауға соғысып, одан кейін аударылғанын көруге болады. Әзірге бұл жол апатының қалай болғаны мен жарақат алғандардың саны туралы нақты мәлімет жоқ. Қазір полиция қызметкерлері жол апатын тексеріп жатыр. 7 сайдың полиция қызметкерлері қалта ұрлығын әшкереледі. Жергілікті тәртіп сақшыларына 7 сайдағы базардың бірінің сатушысы хабарласып көмек сұрайды. Оның айтуынша, әмиянын белгісіз біреу ұрлап кеткен екен. Мақтарал аудандық ішкі істер басқармасының кезекші бөлімі, яғни 102-ге сауда сатқы жасап отқан азаматтың әмиясын ашық түрде тонап кеткен болатын белгісіз азамат. Оқиға орнына дереу 3 бригада аттанады. Тәртіп сақшыларын тез арада жүргізген жедел іздестіру шарасының нәтижесінде күдікті азамат та көп ұзамай қолға түсті. Оның қалтасынан жәбірленушінің әмияны тәркіленіп, айғақ сақ ретінде алынды. Қазір полиция қызметкерлері күдіктіні қамауға алып, тергеу жүргізуде. Осы іс бойынша қылмыстық іс қозғалған.